Так, бұл не деген бассыздық өзі? Сендер не, лайк баспай және подписка жасамай көріп отырсыңдар ма? Бұлай болмайды, досым. Сен дәл қазір лайк бас және подписка жаса. Ал біз видеоға кеттік. Жаңа картаға өзімнің бір жаңа бір стилімді алып келген болатынмын. Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен, Құдайберген Елтайұлы. Біздер бүгін дегеніміз бір космоста жүрген сияқты өзімізді сезінетін боламыз және де арнайы мен скафандр барлығын киіп келген болатынмын. Так что сіздерге күшті просмотр тілеймін. Ал мен адамды өлтіремін. Так, мынау, ой, мынау бот па, не? Сен ботсың ба сонда? Так, онда біз қай жеріңнен барсақ? Опа, привет, жатқыздық біз. Айтпақшы, достар, ескерте кетейік, біз отрядқа қарсы ойнап жатырмыз. Так что лайк басыңыздар, лайк басыңыздар. Артымызда адам атып жатыр уже маған. Так, артымызда адам, естіп тұрмын. Артымызда адам. Так, артымызда адам, артымызда адам, артымызда адам атып жатыр уже. Уже атқылап жатыр. Бір отряд қой анау. Жаңа өлтіргенім үшін маған атамсы етіп жатыр. Так что мен қашып кеттім одалардан. Себебі олар мені өлтіріп тастайды, өйткені олар отряд, достар. Ал менде нормально хп да жоқ, вообще бомжбын деген секілді ғой мына жерде. Так, мына жерге екі минаны қойып кетейік, егер біреу кірсе, осы миналарға түсер деген үмітпен. Так, менде ПП-ның оқтары нормальный, иә. Тек хп онша емес. Ей, пацан, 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 менсіз қырғынды басталыңдар, ты чё? Вообще қырылып, қырылып өздерінше. Опа, адам, адам, ане. Так, вагондардың артында, адамдар вагондардың артында, так что оларға тез-тез барып атака, атака, атака. Так, неге оттяжка кетпей жатыр? Oh my God. Вообще М4-та скин жоқ болған өте жаман негізі ше. Сосын стенкіде де стенка, стенкада да скин жоқ, так что онша емес. Так, мына адамды өлтіріп тастаймыз. Не мынау, вообще оттяжка кетпей жатыр ғой. Ё-моё, достар, көрдіңіздер ме, не деген оттяжка кетпей жатқан? Так, дауысын азайтып тастайық шамалы, әйтпесе мынау қатты шығып тұр, маған ұнамай тұрғаны. Так, мына жерде бас киім жатыр, ол маған керек емес. Так, мына жерде адам. Біз, айтпақшы, көк зонаның ішінде жүрік, так что ол өте күшті бізге, әрине. Мына жерде адам ба? Стенка бар, менде бәрі бар, по идее. Иә, барлығы бар. Міне адам. Аха, нормально, 72 ма урон. Так, артынан қуамыз, артынан. Так, артымызда, артымызда адам, артымызда. Так, мынаны өлтіреміз, минус қыламыз да отырып қаламыз. Так, әдемі катка жүріп жатыр. О, мен таңғалып жатырмын прям. Вообще әдемі, әдемі, әдемі. Калахариға заты, за осы үшін рахмет. Рахмет емес. Келесі катке кеттік, достар. Так, біз дегеніміз самый лучший үйге түскен болатынбыз және де біз мына жерден шапка көріп тұрық және де фамас көріп тұрық. Фамас аниме деген скин бар, так что нормально ол. Так, П90 өте экстра, достар. Мына жерде екі адам жүр, достар. Олар маған жаңа ғана атты. Так что мына біреуін сливать етеміз де, екіншісінің так, пушкасынан қашамыз, қашамыз, өйткені мыналар, ё-моё, жаман емес мынау, жаңа маған атты. Так, атамыз, атамыз. О, оттяжкамен әдемі кетті, әдемі, әдемі кетті вообще. Респект, екі килл. Әзірше біздің қоржынымызда үш килл бар, ол өте тамаша, әрине. Так, аптечка, аса қызықтар ештеңе жоқ, иә, по идее. Так, достар, енді шамалы қаша тұрамыз, емделе тұрамыз, а то бізді атып тастайды. Так, мен жаңа ғана бір адамның дауысын естідім. О, міне ол адам, ол, о, жатқыздым, жатқыздым. Неге оттяжка кетпей жатыр, вообще түсінбей отырмын мен. Так, оттяжкасыз де нормально елдер жасап жатырық, бірақ дегеніміз өте таңға жайып нәрсе деп қойсақ, иә. Екінші хабар, достар, тағы да бір мына жерде бочка жүр және бочканың артынан қуатын боламыз біз. Мынау не істеп жүр, ё-моё? 7 хп кетіп жатыр. Так, енді П 90-мен көрейік. П 90 нормально, П 90 нормально кетіп жатыр, иә. Так, мынадан тек 5 ақ урон кетті. Так, мына жерде адам бар, иә. Так, әне адам келе жатыр, адам келе жатыр. Опа, ей, ей, о, бір адам жатқыздым, бір адам жатқыздым, жаман емес. Артқа қашамыз, өйткені біз мынаның тиммейттары бар оның. Ё-моё, менде хп аз, оның үстіне вообще жаман болып жатыр дәл қазір. Так что қорғану керек, барынша қашу керек секілді маған, өйткені мыналардан қорғана алмаймын по любому мен. Так, екі адам, уже екі адам, көрдіңіздер ма, екі адам. Так что мен қашуым керек. Так, мынаның артына тығыла тұрсам, олар мені байқамас, иә. О, адам, адам оның. О, әдемі, әдемі, әдемі. Жақсы урон бердім ғой мен, неге тимей жатсың енді? Бір рет жақсы урон бердім да, енді тимей қалады ғой, қырсығып бар ғой, иә. Екінші адам шықты, әнен қараңдар. Так, онда артқа қарай қашамыз, шегінеміз, достар, себебі мыналар уже бізге шанс бермей жатыр. Так, оның үстіне зона да келіп жатыр. Так, бізге өте қиын дәл қазір. Просто алдымыздан күтіп отыр, қараңыздар, алдымыздан күтіп алды, айттым ғой, әне. Так, а, жоқ, бұл қашып бар. О, минама түсіпті жаңа, дәл жаңа менің минама түсіпті бір пацан. Так что ол жақсы өте маған. Так, уже бізде төрт килл десек те болады, өйткені минаға түскен баланы қоссақ, төрт килл. О, жаман емес. Оны тек оны адамдар құтқарып алмаса, менде төрт килл болады смело. Так, артқа, артқа, достар, үш адамнан қашып жүрмін. Ё-моё, ойлаңыздар, үш адам, үш адам, ей, жоқ, екі адам, жоқ, үш адам. Ана үстінде бар ау деймін тағы адам. Так, қашамыз. Ой, мына жерде без шанс қой, достар. Сонда мыналар өздерін мықтымын деп санай ма? Так, онда мен оларға кімнің мықты екенін көрсететін боламын. Так, достар, байланысты атаман. Дәл қазір біз, достар, бір адамды тауып алып, соны насмерть жіберуіміз керек, әйтпесе просто мен көңілім толмай тұр осы скиллыма. Так что, достар, бағалап жіберіңіздер дәл қазір кімді қалай өлтіретінімді. Так, мен не көріп тұрмын? Бір қызды, әрине, әдемі, әдемі, әдемі. Так, секіреміз, атамыз. О, жақсы, жата қал. Жата қалды, қата қалды, қата қал. Так, достар, емделеміз және де оның тиммейті келе жатыр, тиммейті келе жатыр, естіп тұрмын, достар. Секіріп шығайын ба? Атып тастауы мүмкін, иә, бірақ, иә. Так, секіріп шығайық, рисковать етеміз. Опа, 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 опа. О, төпедетіп жатқанында ғана алып кеттім, әйтпесе анау мені алып тастар еді. Қарасаңыздар, қанша хп қалдырған олар маған. Өте жақсы дуо десек те болады. Просто олар бір рет қана тупить қалды да, әйтпесе мені олар алып тастауы әбден мүмкін еді, достар. Уже бізде бес ақ адам қалды және зона менде емес, ол өте жаман, достар, ешкімде емес зона. Дәл қазір мына адамды атамыз, атамыз. Ей, ей, өлтірейін даже. Так, не болып кетті? Ё-моё, достар, келесі катканы мен солода ойнаймын. Отряды құрып кетсін вообще, жоғалып. Сабыр, сабыр, тек қана сабыр, достар. Так, осы соло ойнаймыз және бәрін айырып тастауға тырысамыз, әйтпесе менің уже жыныма тиюде мыналар, прям нервыма действовать етіп жатыр. Так что бірінші килліміз мына жігіт болатын секілді. Ол бот па, білмеймін. Так что ВСС мен атып көрейік. Так, а, бот па? Так, басына, опа, все, бірінші килл дайын, достар. Енді келесі киллдарды іздеуге тез тез аттанатын боламыз, достар. Секіріп шығамыз да, бір қоянды атып түсіретін боламыз. Все, жата қал, қата қал және де аптечкаңды бере қал. Все, достар, екілік дробаш. Так, достар, мына жерде бір паразит бар, достар, қараңыздар. Вообще хедшот кетпей жатыр, иә. Так что біз мына үйдің ішіне кіреміз. Мына жерде мені күтіп алатын сияқты, так что мен бармаймын ол жерге. О, лучше осының үстінен көтерілемін да, оны күтіп отырамын. Шамалы аптечкамды жиып алайын, ктхп болса да керек болар, достар. Так, біз оны күтеміз или тасыш. Нуб қой, какой-то бір нуб сияқты, бірақ қашу біледі ол. Так, достар, нуб сияқты. Так что мен бірден астыға түсемін да, осылай жүгіремін да. Зона келе жатыр бір жағынан. Так, шығасың ғой, по-любому шығасың ғой, бауырым. Так, қаяқтасың, бауырым? Шығасың ғой бәрібір, шыға салшы. Так, мынау шығатын ойы да жоқ қой мына жігіттің. Ішінде емес. Ей, шығасың ғой деймін. О, міне, во, үшінші. Дәл осы Тараз шаһардан, осы үйдің ішінен бір дауыс шықты дәл қазір. Оны біз тексеретін боламыз. О, адам, все, бір удардан жата қалды ғой мынау дегенің, біреумен қырылған ғой. Так, достар, енді төрт адам өлтірдік, жаман емес. Зарядкамды қараңыздар, ё-моё, өте азайып жатыр. Так, мына стенкаларын алып алсақ, өте тамаша болып кетер еді, бірақ мен әзірше өтпеймін, өйткені адамның дауысын естіп тұрмын, достар. Так, әлі де мен адамды тауып алдым, достар, әлі де мен адам тауып алдым. Так, мынау Неге атпай жатыр маған? Ей, атсайшы, айналайын, мен неге ВСС-дан тигізе алмай жатырмын, ё-моё? Так, ВСС-дан тағы бір рет көреміз. Е, так, шық, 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 прицелдан қатып кетті телефоным, ё-моё. Так, е, мынау опасно слишком, нуб қой мынау. Какой-то нубтан ұтылып қалмайтын шығар мен төрт киллмен. Енді сәттілік, бір жолымды болғыза көрші менің. Так, е, мынау неге мен нубить етіп жатырмын, ё-моё? Прям реально нубить етіп жатырмын мен. Так, енді тактика Б-ға көшеміз. Стенканы қоямыз осылай, тағы да бір үш стенканы қоямыз әдемі, әдемі қылып. Әйтпесе біз қазір ұтылып қаламыз. Так, достар, аптечкамен емделіп алайық. Так, енді стенкамен алмастырамыз оны, көзін көрмейтін қылып тастауымыз керек. Және де, так, бізде стенка бар, сол стенканы қолданайық, тролль етейік, давайте. Так, тролль етейік, ол қаяқта? Опа, мен артыңдамын, бро. Артыңдамын, артыңдамын, бро. Қаяқтасың? Келе ғой, келе ғой. Аха, сияқта, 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 артыңда. Жоқ, оң жағыңдамын мен. Жоқ, артыңды қарасайшы, артыңды қара, ей. Ей, жоқ, оң жағыңа барсайшы, айналайын. Жоқ, ей, жоқ, жүре бер, жүре бер, тура. Жоқ, мен ол жақта емеспін, сен артыңдамын, бро. Арт. Не, мынаны қараңыздар, тегіс. Вообще тегізе алмай жатырмын ғой мен мына космонавтпен. Ей, міне, мен мына жақтамын, қара, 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 бро, ей. Ей, мынау қатты айналып қояды ғой. Так, ей, мен мына жақтамын, қара, міне, міне. Мына жақтамын. Так, мынау мен әдемі кетіп отыр, иә. Так, келе жатыр маған, келе жатыр ма? Так, келе жатыр. Тағы да біреуін жіберсек, иә, әдемі болып кетеді. Так, пистолетті қолымызға алып, қазір жіберейік. Так, шақырдым. Енді келу керек ол маған қазір. Пистолетті аламыз қазір. Или атып тастасам ба екен? Так, давайте атып тастайық. Осыдан кейін все уже. Шаршап кеттік. Енді сіздер де победаны қалап отқан шығарсыздар ендеше. Давайте, всем пока, достар. Аман саулы болыңыздар. Сіздермен бірге болған мен, Атаман, достар. Амандықта жүздескенше. Боях. Жеңіс, достар. Егер видеоны соңына дейін көрген болсаң, #физик деп жазып кет. Сенің комментің келесі видеоға шығатын болады және де лайк басамыз соған, сол комментке арнайы.